Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілін сабағын бастайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Мынау не?». Тема сегодняшнего урока «Это что?». Мынау не? Бүгінгі сабақта біз сіздермен көлік атауларымен танысамыз. Сегодня мы с вами познакомимся с названиями транспортов. Бірінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Слушай и повторяй. Мәшине, машина, мәшине. Ұшақ, самолет, ұшақ. Автобус, автобус. Поезд, поезд, поезд. Мәшине, ұшақ, автобус, поезд. Екінші тапсырма. Второе задание. Екінші жартысын тап, сәйкестендір. Найдите вторую половинку и объедините их. Например, первая линия у нас показывает, что это половинка машины. И объединяют их. Машина на казахском будет мәшине. Суретке қара, сұраққа жауап бер, сана. Суретте не бар? Посмотрите на картинку и ответьте на вопрос. Посчитайте. Суретте не бар? Что есть на картинке? Суретте ұшақ бар. Есть самолет. Неше ұшақ? Сколько самолетов? Бір, екі. Екі ұшақ бар. Есть два самолета. Балалар, үйге, мектепке, тауға немен баруға болады? На чем можно доехать до дому, школы и в горы? Бастыр, обведите. Например, первое. Мен үйге мәшинемен барамын. Я поеду домой на машине. Мен мектепке мәшинемен барамын. Я поеду в школу поеду в школу на машине. Мен тауға мәшинемен барамын. Я поеду в горы на машине. Если на автобусе, то мен үйге автобуспен барамын. Мен мектепке автобуспен барамын. Мен тауға автобуспен барамын. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңыздар.